Кеш жары құрметті қонақтар, инвесторлар, серіктестер, бүгін мамырдың 5-і 2022 жыл сіздердің алдарыңызда мен Фарида Sincere Group компаниясының серіктесі, инвесторы өзімнің осы уақытқа дейінгі білген осы компанияның ұсынған заманауи бағдарламалары туралы қаншалықты білсем, соны сіздерге жеткізуге тырысам, соны ұқыпты тыңдап, өздеріңіздің пайдаңызға жақсы жағына шешсеңіздер, мен өте қуанышты болам. Енді әңгіме не туралы болады десек, әңгіме ақша туралы болады. Ақша адам өмірінде біз жұмыс жасап, соны ақша тауып, оны өзіміздің қажеттілігімізге пайдаланып жүреміз. Соны біз кейде қарап отырсақ, біз 8 сағат, 10 сағат жұмыс жасап ақша тапсақ, соны 24 сағат жұмсайтынымызды кейде ойланбай жатамыз. Ол күніне 24 сағат болса, айына қанша сағат болады, соның барлығын есептесек, біз табыс тауып, сол тапқан табысымыз барлық қажеттілігімізге жету үшін біз еңбек ету күндеріміз өте жоғары болу керек екен. Сондықтан біз тек қана ақша тауып қана қоймай, соны инвестиция жасау арқылы, немесе ақшаны өзімізге жұмыс жасату арқылы біздің өзіміздің қызметімізді жақсартуға немесе азайтуға мүмкіндігіміз бар екен. Жалпы ақша адам өмірінде екі түрлі ең үлкен негізі бар екен. Оның бірі ақша бізге жұмыс жасаса, екіншісі ақшаға біз жұмыс жасаймыз. Біздің жағдайда, көп жағдайда біз ақшаға жұмыс жасап жүреміз. Үнемі табыс тауып, соны қажетімізге жаратып. Ал егер біз жұмыс жасамай, со тапқан табысымыздың пайызына өмір сүретіндей жағдайға жетсек, ол өте жақсы жағдай. Және біз осы Sincere Group британдық инвестициялық қордың мүмкіндіктерін пайдалану арқылы сондай дәрежеге жету мүмкіндіктерін сіздерге ұсынамыз. Сіздер соны пайдаңызға шешіп қарасаңыз, өте жақсы жағдай болады. Жалпы ақшаға байланысты көп нәрсе айтуға болады. Соның ішінде біз қарапайым адамдардың ішінде қаржылық сауатсыздықтың әсерінен біз ақшаға байланысты төрт түрлі формуланы айталамыз. Оның біріншісі, сіз тапқан табысыңыздан шыққан шығынды алып тастағанда үнемі минуста болады екен. Міне, ондай категория адамдар бар. Жалпы біз өзімізде қаржылық сауатымыз жетпей тұрған кезде сондай болып жүрдік. Бұдан 25-30 жыл бұрын табыс айлық келгенше тіпті кездер болды, кейбір айлығымызды алғанша біз алдын ала айлығымызды сауып тастап жүретін кездеріміз болды. Айлықты бір товар келеді, соны алып аласың, сөйтіп айлық алған кезде минусқа қалатын күндеріміз болған, біздің де басымыздан өткен. Ал кейін оның барлығын тапқан табыс пен шыққан шығынды есептей отырып, сен осы айда сізде қандай табыс келсе, шығын қандай болады, соны үнемі есептеу арқылы сіз қаржылық сауаттылыққа жетуге болады. Себебі қаржылық сауатсыздық адамның қанша табыс тапсаңыз да соның барлығын жойып отыруға әкеліп соқтырады екен. Формуланың екінші түрі, тапқан табыстан шыққан шығынды алып тастағанда үнемі ноль болып отырады. Не, ондай категория адамдар да бар, тапқан табысы мен шығыны үнемі ноль болып отыратын. Міне, ол да дұрыс емес, соны дұрыстау жағын ойлану керек. Ал үшінші бағытта, үшінші формуласында тапқан табыстан шығынды алып тастағанда бір енді сумма қалады екен. Ол жинап жүріп, бір үлкен нәрсені сатып алуға жойып тастайды екен. Ондай жағдайда дұрыс емес. Бұл да қаржылық сауаттылыққа жатпайды. Қаржылық сауаттылық немесе байлық формуласы деп төртінші формуланы айтамыз. Ол шыққан кірістен
шығынды алып тастағанда бір энный суым қалады екен, сол суымыны дұрыс жерге қою арқылы, немесе инвестиция жасау арқылы бірін жерге пассивті доход әкеледі, пассивті табыс әкелетін жерге қою арқылы біз өзімізге қосымша табыс әкеліп отыруымыз. Міне осы жағдайды біздің Сенсер Груп ұсынып отырған кез келген бағдарламаны алсақ, сол жағдайға жету мақсатын орындай аламыз. Жалпы біз өмірде жылына 14-15 біздің өміріміз жылына 14-15 пайызға қымбат сыйды екен. Оны көріп отырық. Кейбір жағдайда тіпті 14-15 емес, мына товарды кім өзінің үйіне үнемі жаңағы азық түлік алсын, немесе басқа бір товарларға сауда жасасын, ол адам көріп біліп жүреді. 10-15 пайыз емес, кейбір жағдайда 20-30 пайыз, тіпті кейбір жағдайда 50 пайызға дейін біздің өміріміз қымбатып бара жатыр екен. Сондықтан сол қымбатшылыққа қарсы тұру үшін біз инвестициялардан келетін кіріс кем дегенде 25-30 пайыз құрайтындай жер болу керек. Міне оны сіз қаржылық сауаттылық арқылы таңдап, сондай жерге инвестиция жасауды ойлану керек. Енді инвестиция жасау туралы да әркімнің әртүрлі ойы бар. Әртүрлі жастағы адамның өзі әртүрлі қарауы мүмкін. Себебі кейбіреулер айтуы мүмкін, мен өз жасым кетіп қалды, мен инвестиция жасауға үлгермеймін деп. Жоқ, қай жаста болсаңыз да, сіз инвестиция жасау ешқашан да кеш емес, және бір 3-5 жылға сіз шыдасаңыз, инвестиция жасаған инвестицияңыздың жемісін көруге болады. Жалпы инвестицияны біздің қазақ қалқы тоны атам заманнан инвестиция жасап отырған, малға жасаған, соны ұрпақтан ұрпаққа жеткізіп, және оны енші есебінде беріп отырған. Мына инвестицияны да біз қазіргі мына компанияның ұсынып отырған мүмкіндіктерін пайдалану арқылы, қаз алда айтам, сол ұрпақтан ұрпаққа беру, келесі ұрпаққа өзіңнің жаңағы ұсынысыңды, жемісіңді беріп кету осы жерде алуға болады. Және инвестиция деген бүгін келіп ертең тек тарс ете түсем деген емес. Кім бүгін келіп ертең жаңа көп ақшаға ие болам дейтін болса, ондай адамдар бұл жерде оларға орын жоқ. Инвестиция деген кішкене уақытты талап етеді. 3-5 жылға дейін күте алсаңыз, тіпті кем дегенде 1 жыл шыдасаңыз, сіз инвестицияңыздың нәтижесін көресіз. Енді ақша болғандықтан бұл ақша тәртіпті және тыныштықты қажет етеді. Сондықтан соны орындасаңыз, сіз белгілі бір нәтижеге жетесіз. Енді ақша тұрғысынан өмір сызығын алатын болсақ, біз 20-22 жасқа дейін ата-анамыздың қарауында боламыз, оқимыз, әлі жеткілікті табыс таппауымыз мүмкін, немесе табыс тапсақ та инвестиция жайлы қатты ойланбауымыз мүмкін. Ал 22 жастан 63 жасқа дейін біз 40 жылдан аса еңбек етеміз. Сол еңбек ететін кезде тек табыс тауып, оны ішіп жеп жүрмей, оның белгілі бір мөлшерін жаңағы жинақ есебінде ұстау қажет екен. Жалпы табыс тапқан табыс ол тек қана ішіп жем азыққа кетеді екен. Ал үстінен кішкене болса да сіз қалдырып жинап отырсаңыз, ол ертеңгі күніңізге пассивті табыс әкелуге кетіреді екен. Міне алдағы таблицадан көріп отырғаныңыздай, біз 63 жасқа дейін еңбек етіп, белгілі бір табысқа жетуіміз мүмкін. Содан кейін зейнетке қалған кезде кез келген тіпті 500 мың, 700 мың алып жүрген адам болса да, ол күрт төмен түседі. Себебі 700 мың табыспен жүрген адам 700 мың пенсияға қалмайды. Сондықтан ол төмен түскен кезде кез келген адам ұстап қалу үшін сол қаржыны ұстап қалу үшін жұмыстан көбіне кеткілер келмей жатады. Оның барлығы
жаңағы сол деңгейде қалу мақсатында. Ал біз 22 жастан бастап, тіпті қазіргі жастарға тіпті күшті, себебі олардың уақыттары көп. Ал қазір 40-та болсаңыз да, 50-де болсаңыз да, сіз 60 жасқа дейін сол уақытты пайдаланып, жаңағы осы қаржылық жағдайды дұрыстауға мүмкіндік бар. Сол 60 жаста сіз белгілі бір дәрежеде ақшаны жинаған болсаңыз, соның пайызы сізге осы күндегі табысыңызды әкелетін болса, мысалы сіз 700 мың алып жүрген болсаңыз, 700 мың деген 2000 доллардай. 2000 доллардай табыс келсін десеңіз, сізде 25 мың доллардай, 25-30 мың доллардай жинаған болсаңыз, сол жинақтан 2000-2200-2500-ге дейін табыс келіп тұрады. Міне осыны жинақтау, жасау міне сіздің өз қолыңызда. Және уақыт. Міне осы жағдайларды сіз өзіңізге шешім қабылдап, орындау міндеттілігіңіз бар. Енді инвестицияның қандай түрлері бар дейтін болсақ, жылжымайтын мүлік, банктағы салымдар, бағалы металдар, құнды қағаздар, облигациялар, криптовалюталар және айырбас арасындағы алып сату немесе форекс. Міне осыларға кішкене-кішкене тоқталатын болсақ, жылжымайтын мүлік өздерің білесіңдер, жылжымайтын мүлікке кез келген адам ақша салу мүмкін емес, себебі ол кішкене қомақты ақшаны қажет етеді. Немесе оны сіз инвестиция есебінде пайдаланам десеңіз де, үнемі оған күрделі жөндеу өткізу керек болады, тозып тұрады, оған қосымша салым салып отыруға тура келеді. Сондықтан да жылжымайтын мүлік тек инвестицияның жақсы түрі деп айту кішкене қиындау. Банктағы салымдарда бүгінгі таңда белгілі өздеріңізге доллар мен евромен 1%-ға дейін, ал теңгемен 10-12% деген өзінде алдында айтып кеткендей, біздің өміріміз жылына 14-15%-ға қымбатсайтын болса, біз 12%-дан алатын дивидендіміз, жаңағы депозитке алатын пайдамыз бізге пайда болып келмейді екен. Себебі оны инфляция жеп кетеді. Сондықтан да ол жерде ұстаудың бір реті бар, бірақ басқа бір альтернативаны іздеуге тура келеді. Бағалы металдар, құнды қағаздар, облигациялар, бұлар да инвестицияның жақсы түрлері болғанмен, бұл ұзақ мерзімді қажет етеді және қосымша білімді қажет етеді. Сіз қандай бағалы металға саласыз, немесе құнды қағаздың қандайын аласыз, және қанша уақыт қаласыз, оның барлығына сізге қосымша білім керек. Немесе сол мамандарға жүгінуге тура келеді, сондықтан оған қосымша сіз төлем төлеуіңізге тура келеді. Ал криптовалюталар бүгінгі заманауи валюталардың бірі, бірақ криптовалюталар еш жерде жаңағы тіркелмеген, жаңағыдай реттелмеген деп айтуға болады. Сондықтан оған бір қосым артық жаның ауырмайтындай ақшаны салып өсуін күтпесеңіз, ол волатильный, тез өсуі мүмкін, тез түсуі мүмкін. Сондықтан сол тез түсіп кеткенге сіз шыдайтындай, жаныңыз ауырмайтындай ақша болмаса, тек криптовалютаға қарау қиын. Ал айырбас арасында алып сату немесе форекс, бүгін біз соған тоқталамыз. Компанияның ұсынып отырған мүмкіндіктерінің бірі, жаңағы инвестиция жасау деген немесе пассивті доход кірісті көру үшін, міне бүгінгі таңда бір шешім сол S Group компаниясын ұсынып отырған заманауи бағдарламаларын пайдалану сол бір шешім деп айтуға. Бүгінгі таңда сол ұсынып отырған бағдарламаларды 45 мыңнан аса инвесторлар пайдаланып отыр, 142 елден, көп елден және 5 заңды тұлға пайдаланып отыр. Міне осы жерде заңды тұлғаға кішкене тоқталып кетейін, себебі 2020 жылдың 90 айында біз бастаған кезде, мен өзім сол уақытта бастадым, сол кезде 5 заңды тұлға осы мүмкіндікті пайдаланып отырғанын біз көргенбіз. Сонда
соның өзіне біз қуанышты қарап, сенімділікпен қарағанбыз. Себебі бұл мүмкіндіктерді біз сияқты жеке адамдар емес, заңды тұлға пайдаланады деген сөз біз бұған деген сенімділікті арттырады. Себебі заңды тұлғаның өзінің заңгерлері бар, өзінің есепшілері бар. Олар кез келген жерге инвестиция салып, инвестор болуға құштар емес. Олар бәрін заңды тексеріп, барып келет. Сондықтан бүгінгі таңда 20-дан аса заңды тұлға осы мүмкіндікті пайдаланып отыр деген біздің де сенімділігімізді арттырады. 75-тен аса қызметкерлер біздің осы мүмкіндіктерді ұсынып, және компанияның алға қарай дамуына қызмет етуде. Компания бірнеше елдерде өкілеттілігі ашу жоспарлаған болса, соның алдыңғы қатарлы болып, 2 жылдан аса уақыт бұрын Қазақстанда ашылған. Егер сіз Астанамыз Нұрсұлтан қаласынан болсаңыз, Сарайшық 34 деген адресте біздің ресми өкілеттілік бар. Соған барып, білікті кеңесшілерден кеңес алуға болады. Күнде-күнде болатын сол жерде іс-шараларға қатысуыңызға болады. Ал егер басқа қаладан болсаңыз, мүмкіндік болған кезде барып көріңізге болады. Осы жерде айта кетейін, біз алда да іс-шаралар туралы айтамыз. Соның ішінде алдағы айдың маусым айының 4-5-інде осы Нұрсұлтанда үлкен іс-шара болады. Оған осы компанияның учредительдері Вадим Машуровтың өзі келіп, үлкен іс-шара болады. Солған осы күннен жоспарлап қатысуға мүмкіндіктеріңізді қарауыңызға болады. 4-5-і Астанада, Нұрсұлтан қаласында, 8-9-ы Алматы қаласында. Міне осы мүмкіндіктердің барлығын біз пайдалануымыз керек. Міне ары қарайда әр елде өзінің рет-ретімен ресми өкілеттіліктер ашылып, іске қосылып, барлық жерлерде кеңесшілер өзінің кеңесін беріп отыратын жағдайда бар. Жаңа айтқан, сал заңды тұлғалар өздері заңгерлерімен, есепшілерімен тексерет десек, ал біз не істейміз? Біз де тексеруіміз керек. Себебі тек әңгіме айтқан қара сөзге ермей, біз бұл компанияның қайдан шыққанын, қайда тіркелген екенін тексеріп барып, ары қарай мүмкіндіктерді пайдалануымыз керек. Жалпы сізді шақырған адаммен бірге отырып тексергеніңіз дұрыс. Компания Ұлыбританияда тіркелген, оны сіз Company House, бұл сайт Ұлыбританияның біздің ЕГОВ сияқты компанияларды тіркейтін реестрі. Сол реестрдан сіз осы компанияның тіркелгендігін және оның қандай жұмыспен айналысуға рұқсат алып отырғанын көре аласыз. Мына слайдта көрінгендей, осы Company House деп жазып, мына терезеге компанияның атын дұрыстап жазу арқылы, немесе 12695421 деген реттік санын жазу арқылы сіз компанияның сол реестрда тіркелген екенін көре аласыз. Және оның қандай жұмыстармен атқаруға мүмкіндігі бар екенін таза жазылғанын көре аласыз. Компания ақпараттық технологиялар саласындағы басқа іс-шаралармен, инвестициялық қорлардың жұмысымен, ашық инвестициялардық компанияның қызметімен және қаржы нарығын басқару қызметімен айналысады деген сол жерде жазылған. Сол ол деген міне бізге ақшамен жұмыс жасау немесе инвестиция салдыруға рұқсат алған компания екені көрініп тұр. Онымен қоса компанияның бүгінгі таңдағы компанияның қаржылық жарғылық капиталы 5 миллион фунтов стерлинг, ол 6 миллион жарым 7 миллионға жақын америкалық доллар. Бұл төленген екені де сол жерде активный деп көрініп тұр. Оны да сіз сайтқа кіріп қарай аласыз. Сонымен қоса компанияның
Li ay degen kod kayı. Bu kod janağı karşılık karşınaktar men aynalsatın kampanyalarga beriletin karşınargındagı esep kesaptın aşık ekenin körsetetin bilgek kod. Bu kodka iye kampanyanın barlık esep kesabı aşık kez gelgen uaktta onu aşıktan aşık körsete alat degende bildiret. Onun öz bizde senimdiligimizde arttırat. Sonmen birge siz ben biz siyaqtı ömürge kelgen kez gelgen tulga siyaqtı kampanyanın ömürge kelgendegi jağı misiyası var. Bu misiya her serpteski inovasyal kizmetterdi paydalanuğa jäne olar boyunca akşa tabuğa mümkündük beretin әлемдік qarzılık ekojüye kuru. Mine әлемдік qarzılık ekojüye kuru da kampanya özünün barlık kizmetin bizim aldığımızda sunu otur. Bugün tanda kampanyada osu ekojüyede S-Forex, medicinal cannabis, S-IPO, оқыту және қаржылық сауаттылық, қаржылық экожүйе, іс қайырымдылық осы мүмкіндіктерді бізге ұсынып отыр. Міне осыларға біз жеке-жеке тоқталамыз және сіз өзіңізге қай нәрсе жақын жаныңызға содан бастауыңызға болады. Дегенмен енді біз өзіміз осы трейдинг Forex маркетпен бастағандықтан Forex маркетпен бастау тоже жақсы. Forex дегеніміз не жалпы? Forex дегеніміз валютанын арасындагы алып сатуудан көрөтүн айырма алып саткандагы айырмадан көрөтүн пайда. Бул Forex деген нарык 50 жылдан аса жумуш жасап келаткан нарык. 1970 жылдан бери карай жумуш жасап келаткан нарык жана алдыңыздагы таблицада көргөндөй жылдан жылга каркынды дамып келаткан нарыктын бири. Біз егер халықаралық есеп айыру банктарының есебіне деректеріне сүйенетін болсақ, бүгінгі таңда күніне 6-7 триллион, кейбір күндері 10 триллион америкалық долларға дейін осы Форексте ақша айналады екен. Ол не деген сөз? Бұл көп ақша айналған жерде оның кішкене айырма болғанның өзінде содан табатын табыс көп деген сөз. Міне компания осыны зерттеп ұғып өздері алдын ала тестировать етіп отырып біздің инвесторлардан осы жерге ақша салуға мүмкіндік беріп отыр. Себебі естіп жүрген шығарсыздар, Форекске ақша салып күнімен түнімен отырып интернет арқылы қымбат шыққан кезінде сатып арзан шыққан кезінде сатып алып отыратын адамдарды біз естіп жүр, бірақ онда тәуекелділік өте жоғары. Сіз бірде көп табыс табатын болсаңыз бірде бәрін жоғалтуыңыз мүмкін. Ал компанияда сол тәуекелділіктің барлығын реттеу арқылы бізді жаңағы инвесторлардың ақшасын сол жерде жұмыс жасатып белгілі бір табысқа ие қылып отыр. Енді және оны біз әртүрлі брокерлерге тапсыру арқылы соның ішінде оны қолмен жұмыс жасауды жасанды интеллектке тапсыру арқылы жасатып отыр. Енді жасанды интеллекттің қандай айырмашылығы бар десек, жасанды интеллект бірнеше жаңағы адамдардың немесе аналитикалық топтың бірнеше күн жасайтын жұмысын олар тек бірнеше минут ішінде орындайды екен. Және 24/5 деген жүйемен аптаның 5 күнінде 24 сағат үздіксіз демалыссыз тамақ ішпей жаңағы жұмысын атқарады екен. Сонымен бірге сауда саттықтың пайда келетін алдын ала тексерілген алгоритм бойынша жүзеге асырылады. Сонымен роботтар пайда лезде басылған шешімді орындайды. Бұл шығынның азаюына пайданың әкелуіне әкеліп соқтырады екен. Бүгінгі таңда жасанды интеллектке бұл деген өмірдің талабы деп айтуға болады. Немесе біз оны қалаймыз ба, қаламаймыз ба, өмірге кіріп келе жатқан нәрселердің бірі жасанды интеллектті пайдалануға қазір көптеген банктар мен биржалар соған жасанды интеллектті пайдалануға
жұмыстан отыр және біз қаласақ та қаламасақ та осы өмірге кіріп келе жатқан болашақта банктардың жұмыста банктағы қызметкерлердің жұмыстарының барлығын осы жасанды интеллект ауыстырады. Міне осы жасанды интеллектті пайдалану арқылы бүгінгі таңда біздің Форексте жұмыс жасауды осыған тапсырып отыр. Және жасанды интеллект үздіксіз жұмыс жасап, әр секунд сайын өзінің білімін арттырады екен де, және бір қателікті қайтадан қайталамайды екен. Соның арқасында 2020 жылғы март айында жаңа барлық биржалар, фондтар минусқа кеткенде, осы Sincere Group'тың Форекспен жасап отырған жұмыс минусқа кеткен жоқ. Себебі бұл жерде де көп деген жаңағы тәуекелділікті орнына келтіріп тұратын нәрселер бар. Оның барлығы осы компанияның да көрегенділігі және жасанды интеллекттің өте жаңағы қызметіне өте тұрақтылығы және білімділігі. Білімділігін үнемі арттырып отырады екен өзіне өзі. Және ол жасанды интеллект біз компанияның өзінде емес, оны өзіне серіктес DDS деген компаниядан алып отыр. Жаңа айтқан, оны да сіз интернет арқылы тексере аласыз. DDSintercorp.com-ға кірсеңіз, немесе Bloomberg арқылы кірсеңіз, DDS-ті тексере аласыз. Ол неше жылдан бері жұмыс жасап келе жатқан компания. DDS америкалық IT компания, өзін нарықта жаңағы көрсетіп білген компания, және мына алдарыңыздағы слайд сол DDS-тің партнерлары, серіктестері деген слайд. Сол да JP Morgan, Morgan Stanley, Bank of America, немесе BNP Paribas сияқты атақты бұл компанияларды айтса, сіз құлағыңызға уже бұрын бір күні естіген екеніңіз белгілі. Себебі бұл компаниялар үлкен банктар, әр елдің ірі корпорация банктары осы компаниялардың өздері DDS-тен жасанды интеллектті алып отыр екен. Міне солардың қатарында Sincere Systems болғанының өзі бізге сенімділігімізді арттырады. Және DDS-тен сол жасанды интеллектті алып отыр. Енді инвестициялық ұсынысқа келетін болсақ, компания сол мана айтқан 6-7 триллион америкалық доллар айналып жатқан жерге біздің инвесторларға $100 бастап кіруге мүмкіндік беріп отыр. Ол өте үлкен мүмкіндік. Сол күннен бастап сізге ақша жұмыс жасап бастайды деген сөз. Бірақ сіз $100 бастап, жаңағы айтқан, белгілі бір нәтижеге жету қиын. Сіз белгілі бір нәтижеге жету үшін олай бастаған болсаңыз, айына үстіне қосып отыру керек болады, мүмкіндігіне қарай. Жалпы, өзіңіздің бүгінгі таңда қандай сумаға жаңағы мүмкін сізге сол сумадан бастағаныңыз дұрыс. Енді компания оны да сізбен бөлсет. Бүгінгі күні 2021 жылдың қорытындысына қарасақ 12.14% айына беріп отырған табысты компания бізбен $100 бастаған салымшыға 50-50 бөлсет. Демек 6% алас деген сөз. Немесе осы айда 10% компания табыс тапса, $100 салған салымшы 5% алады, $500 салған салымшы 6% алады. 1500-нан жоғары салған салымшы 6.5% алады, 5000-нан жоғары салған салымшы 7% алады. Бұның өзі әділ бөлісу деп ойлаймын. Міне алдарындағы таблица бойынша бұл компанияның инвестициялық ұсынысы, сіз $100 мен $500 дейін салған болсаңыз, 50-50 бөлсет, $500 жоғары салған болсаңыз, 60-40, 1500-нан жоғары 65-35, 5000-нан жоғары 70-30, 10000-нан жоғары 75-25, 25000-нан жоғары 80-20, 50000-нан жоғары 85-15 пен бөлсет. Демек компания өз тапқан табысын сізге, сіз себебі сіз
инвестор болып ақша салып отырғасын, сіздің ақшаңызды айналдырып тапқан табысынан сізге бөлсет. Ол жер түсінікті шығар. Сондықтан сіз өзіңіз қандай дәрежеге жеткіңіз келеді, сол сумыдан бастауыңыз керек. Кейбір салымшылар бар, 100 доллардан бастайды деп, 100 доллар салып алып отыра береді. Ондай жағдай сізді жаңағы айтқан пассивті доходқа жеткізбейді. Пассивті доходқа жету үшін, пассивті кіріске жету үшін үстіне сіз қосымша салып отыруыңыз керек. Себебі сіз ай сайын тапқан табысыңыздың шетінен бір 10%, 10%-дан жинасаңыз, бір жылда сіз бірнеше дәрежеге жетуіңізге болады. Және бұның бәрі құр сөз емес, алдағы уақытқа уәде емес, бұл статистика. Міне, статистика бойынша уақыт өткен уақыттың барлығында міне тапқан табысы компанияның ең жоғарысы 32% болса, ең төменгісі 8% екен. Сонда орта есеппен 10-12% жаңағы табыс әкеледі екен. Міне осы табысты сіздің салған ақшаңыздың көлеміне қарай бөлісіп отырады. Міне мынау жаңағы 12% деген жағдайда сіз 100 доллар мен 499 доллардың арасында салсаңыз 6%, ал 500 доллар мен 1499 доллардың арасында салсаңыз 7%. Міне осылай өзіңіздің жаңа салған сомыңыздан өзіңіздің бөлігіңізді ала аласыз. Және енді есепке келетін болсақ, күрделі пайыз әлемнің 8-ші кереметі деген математикалық есеп. Егер сіз 500 доллардан бастаған болсаңыз, ол жылына бір жыл өткенде 1100-ден асады екен. Екінші жылға қалдырсаңыз қозғамай 2800, үшінші жылға қалдырсаңыз 7000. Міне бұл жерде мана мен басында айтып кеткендей шыдам керек. Сіз сөйтіп шыдасаңыз, 1500 долларыңызды 3 жылда 7000 қылуға болады. Кейбір адамдар бар, мысалы, 7000-ді 40 жыл жұмыс жасағанда да жинамаған. Ал мынаны сіз уақытпен солай жинап алуыңызға мүмкіндік бар. Бірақ 500-мен отыруда аздық етеді, ал 1500-мен бастағанда 1 жылда 3000-нан асса, 2 жылда 9000-нан, 3 жылда 27000-нан асады екен. Мына 12%-мен отырған жағдайда. Ал одан бұның барлығы экономикалық жағдайға, дүние жүзіндегі барлық жағдайға қатысы бар. Сондықтан ол қатып қалған 12% аламыз деп айту қиын. Одан төмен болып кеткен болса, кішкене төмен болады, жоғары болып кеткен болса, міне жоғары болады, оны сол уақыт көрсетеді. Міне 1500-нан бастағанда ол одан да кішкене көбірек болады екен. Ал жалпы 5000-нан бастасаңыз, немесе 1500-нан бастасаңыз да, 500-ден бастасаңыз да, үстіне өзіңіз салу арқылы 5000-ға жеткізсеңіз, сол кезде сіз пассивке өмір сүріп бастадым деп айтсаңыз болады. Себебі сол айдың өзінде сізге 350-400 доллар түседі. Ол біз өзіміз практикамыздан көріп отырмыз. Ал егер сіз қозғамасаңыз, 1 жылда 12-13 мың болады, 2 жылда 40-39, 3 жылда 127. Міне дәл осылай қатып қалған болмай ақ, 3 жылда 100 мың бола қойсын. Сіздің 40 жылда жинамаған ақшаңызды 3 жылда жинау мүмкіндігіңіз бар екен. Не ол үшін тек шыдам керек, және жаңағы айтқан тәртіп керек. 500 бұл жерде үстіндегі табысты алып кетіп отырмаған жағдайда. Алып кетіп отырған жағдайда 5000 күйінде қала береді де, сіз үстіндегі табысты пайдалануға мүмкіндігіңіз бар. Енді қарапайым пайызбен жаңа мен айтып отқан алып кеткенмен алып кетпегенді салыстырғанда 29 айдың ішінде компания бастап жұмыс жасап көрсеткен 29 айдың ішінде қарапайым пайыз, демек үстіндегін алып кетіп отырған жағдайда 369,176% пайда келген болса, егер алып кетпесеңіз, тап сол жағдайда, бірақ алып кетпесеңіз, үстісіне жұмыс жасаған жағдайда, күрделі пайызды пайдаланған жағдайда 3111,8%. Демек 10 еседей сіз артық пайда көресіз екен. Сіз шыдасаңыз 10 еседей артық пайда көріп отырсыз. Сондықтан бұл жерде
жана шыдам тартип керек. Бул форекс. Форексте де сиз канча суммадан баштайсыз? Неше жылда кандай дарежеге жетесиз? Онун баарлыгын өзүңүз чакырган адам менен отуруп эсептөө керек. Бул компаниянын сунуп отурган биринчи багдарламасы. Экинчи багдарламасы каржылык экожүйө немесе IT деп айтууга болот. Цифрлык каржы алемине оңой кирүү. Бул жерде S-Wallet кошелек деп пайдаланабыз. Бул сандык активдер сактауга, алууга, айырбастауга, жиберүүгө арналган мультивалюталык кошелек. Бунун деген мүмкүндүктөрү өтө зор. Криптовалюталарды бир жерде сатып, сактап, айырбастауга мүмкүндүк бар. Бүгүнкү таңда 6 криптовалюта, 2 фиатный валюта, доллар менен евро сол кошелекте сакталган. Ону лезде айырбастап, ауыстырып, сатып отурууга мүмкүндүк бар. Жана бунун ыңгайлылыгы сиз башка курулгу издеп жүрмөйсүз. Колуңузда кандай жана смартфон болсун, кандай курулгу пайдаланып отурсуз, сол жерде өзүңүздүн кабинетиңизди ашуу аркылуу сонун пайдалана бересиз. Бүгүнкү таңда 100'ден аса элде пайдаланып отур, күнүнө 15 000'дан аса адам пайдаланушулар осуна пайдаланат экен. Өтө ыңгайлуу. Жане бүгүнкү таңда осы S Group компаниясынын серіктестер үшін берілетін мүмкіндіктер қандай, ал бүкіл қауымдастық үшін берілетін мүмкіндіктер қандай, алдарыңызда көріп отырғандай, бүткіл қауымдастық тек қабылдап, сатып, айырбастап аударатын болса, немесе SPV стейкинг көре алатын, пайдалана алатын болса, S Group компаниясының мүшелері, серіктестері қабылдау, сақтау, айырбастау, аудару, SPP стейкинг, SPP өтімділікті басқару немесе liquidity mining SPV соның барлығын пайдалануға мүмкіндіктері бар. Оған алдағы уақытта тағы тоқталамыз. Және компания жыл сайын өзінің жол картасын ұсынады және оның барлығын орындап отырғанына біздің көзіміз жетті. Сондықтан мына жол картасына қатты тоқталғым келмейді, себебі уақыттарыңызды алам. Компания не айтып отыр, соның барлығын орындап отыр. Енді liquidity mining немесе farming деп жаңағы IT технология жағынан бізге компанияның ұсынып отырған SPV SVP жаңағы токендерін пайдалану арқылы оны да инвестицияға салу мүмкіндігін ұсынып отырған болса, бұны жұптап саламыз екен. Бұны қалай саламыз? Бұл кезде сіздің кабинетіңізде SVP де болу керек, доллар да болу керек. Ең төменгі мүмкіндік 100 доллар. Соның жартысы доллар мен, жартысы SVP мен сала аласыз. Және 90, 180, 365 күнге сала аласыз. Және оның бір несі артықшылығы күніне 0.4% беріп отырады екен. Міне, және бұның табысы SVP мен беріледі. Оның тағы бір артықшылығы SPP құны өсу арқылы сізге тағы да қосымша табыс әкелу мүмкіндігі бар. Бұл жердің комиссиясы 90 күнде 25%, 180 күнде 20%, 365 күнге қойған болсаңыз 15% компания комиссия ұстайды. Ары қарай IPO бұл үшінші бағдарлама. IPO алдымыздағы IPO-ға енді біз S Group-пен салғанның артықшылығына тоқталып кетейін. Егер сіз жеке салғатын болсаңыз, кем дегенде 10 000 доллардан салуға болады. Төменгі бөлудің төменгі пайызы төмен, жоғарғы комиссия мөлшері, күнделікті нарықты талдау өзіңіздің билігіңізде, жаңа және перспективалар IPO компанияларын таңдау тоже және өзіңіздің билігіңізде. Немесе өзіңіздің біліктілігіңіз жоғары болу керек. Ал IPO-ны S Group пен салатын болсаңыз, ең төменгі инвестиция 500 доллар. Инвестицияның көлеміне байланысты бөлу пайыз жоғары. Депозит мөлшеріне байланысты төмен комиссия. Сосын тәуекелділікті басқару бөлім жұмыс жасайды. Риск менеджмент. Компанияның әлеуеттілігін потенциалын сараптау, талдау компанияның өз
құзіреттілігінде. Сонда сіздің мүмкіндіктеріңіз жоғары, ал компания өзіне деген көп шаруаны өзіне алады екен. Бұл бойынша біздің салу үшін $500 мен 50 мыңға дейін салуға болады. Бұнда да бөлісу $500 бастасаң 60-та 40, 1500-ден бастаған 65-те 35, 5000-ден бастаса 70-те 30, 10000-ден бастаса 75-те 25, 25000-ден бастағанға 80-те 20, 50000-ден жоғарыға 85-те 15 болып бөлінеді екен пайда. Және бұл 12 айға дейін 90-на бір рет пайда келіп отырады. Біз өткен жылдың 90 айында ең бірінші рет 500 мың жинақ ақшаны IPO салып үлгерілді. Және ол бірінші рет наурыз айында бірінші 90-дық пайданы алдық. 31.6 пайда көрді IPO-ға салған салымшылар. Содан кейін наурыз айында 2.500.000 жинақ ақшаға салынған болса, ол одан кейін оның да уақыты өтті. Сонда біз IPO-ға салғандар енді маусым айында ең алғаш салғандар екінші 90-дық күтіліп отырса, кейін мартта наурыз айында салғандар біріншісін күтіп отыр. Және оның барлығын сіз өздеріңіздің кабинетіңізде история торгов деген кестеден көріп отыруыңызға мүмкіндік бар. Компания осы жерде жаңағы серіктес компаниялар Freedom Finance пен Interactive Brokers-ті серіктес ретінде пайдаланып отыр. Келесі компанияның ұсынып отырған мүмкіндіктерінің бірі медициналық канавис. Осы менің вебинарымнан бұрынғы сағатта Максим Бровко деген азамат, біздің инвестор, медициналық канависқа өте жетті тоқталып вебинар өткізді. Соның сіз жазбасын тыңдауыңызға болады. Медициналық канавис деген бізде өткен жылдың ішінде басталып, оған біздің инвестиция салып басталды. Сонда салған адамдар бірінші дивидендтерін алып та бастады. Ал өткен айдың басынан бүгінгі маусым айының мамыр айының 4-іне дейін акция арқылы $2.5 миллион бастап, и осы мамырдың 11-іне дейін 25 000-ға толтыру мүмкіндігі болған. Енді мамырдың осы 11-іне дейін әлі де салу жалғасуда. Соны өзіңіздің шақырған спонсорларың арқылы жеке тоқталып, әлі салу мүмкіндігін пайдалануға болады. Енді мен оға қатты тоқталмаймын, себебі біздің уақытымыз шектеулі. Жалпы медициналық канавис, канапляның медицина жолында алынатын түрі, бұл жерде тағамдық қоспалар, косметика, фармацевтика, даже алкогольдің ішіне қосу арқылы компания осы мүмкіндіктерді бізге беріп отыр. Медицина жағынан осы канабистің, канапляны медицина жағынан пайдаланғанда өте көп қиын ауруларға көмектері көп екен. Соның барлығын зерттеу арқылы компания осыны пайдаға асырып, жүзеге асырып отыр. Жыл сайынғы өсімін алдарыңызда көріп тұрғандай 40%-ға өсетін болса, жаңағы басқа нарықтармен интеграция мүмкіндігі $500 миллиард асады деп күтілуде. Және ең алдында салған салымшылардың дивидендтері 70-200%-ға дейін асып, ал акция сатудан 10-20-30 есеге дейін өсет деген күтілуде жалпы. Енді бұның артықшылықтары толық интеграция. Ол қалай? Компания өсіруден бастап, саудаға шығарғанға дейіннің барлығын өзі орындайды. Сондықтан бұл жаңағы ешкімге тапсырмай, өзі орындау арқылы жүзеге асырады. Және жаңағы
өнімді шығарып, вендинг аппараттары, автоматты түрде сататын аппараттарға шығару қолға алынып отыр. Және сол болған кезде нарықта оның құны өседі екен. Енді қарап отырсақ, өнімді өзінің өзіндік құны килограмына 200-300 евро болса, ол жаңағы айтқан вендинг аппараттары арқылы сатқан жағдайда 5000-7000 евроға дейін көтеріледі деп отырмыз. Сондықтан бұл жерге салған инвесторлар сол пайданы бөлседі. Міне, біз старт болғаннан бастап 2500-5000-7000 және 10000 долларға салған болсақ, сол 4 өндірістің бірінші, екінші, үшінші өндірісіне салған салымшылардан белгілі бір уақыттан кейін компания сатып алып, ал 4 жаңағы өндіріске салған салымшылардың бұл манағы айтқан жаңағы жанұя фамильный капитал болады ол. Содан өмір бойы дивиденд алып отыруға мүмкіндігіміз бар. Енді компания бұл жолды медициналық канабис жолында да жол картасын ұсынып отыр. Бұл жерде де аймақтан жаңа бірнеше өндірістерді құру, соның ішінде 2-3 жыл ішінде Португалияда құру, қазіргі таңда Швейцарияда біздің медициналық канабис лицензияланып Швейцарияда өсіріліп отыр. Ал содан кейін өндірісті 3 есеге дейін арттыру, жекеменшік вендинг аппараттарын іске қосу, қайта өңдеу заводтарын іске қосу, өнім желісін кеңейту, міне осыларды компания қолға алып отыр және оның орындалатынына біз 100% сенеміз. Сондықтан медициналық канабис туралы тағы да өздерің шақырған адамдармен отырып, ары қарай мүмкіндігіне қарай ақшаларын аз болған жағдайда да 2500 бірінші производствоға салып қалу мүмкіндігін пайдалануға болады. Компанияның кейінгі тағы да ұсынып отырған мүмкіндіктері оқыту және қаржылық сауаттылықты арттыру. Міне сіздердің алдарыңызда менің отырғанымның өзі осы қаржылық сауаттылықты арттыру, оқыту. Компания бүгінгі таңда 12-13 тілде вебинарлар өткізеді, соның бірі қазақ тілінде. Мен оған да ырзамын және сіздерге апта сайын өтетін вебинарларға өзіңіздің жақындарыңызды, қасыңыздағы таныстарыңызды көптен көп шақырып, біздің аудиториямызды көбейтуді ге шақырамын. Себебі 500 адам қатысуға мүмкіндік бар. Сол 500 адамды біз қамтып отырсақ, апта сайын біз апта сайын әрбіріміз 2 адамды қаржылық сауаттылыққа шақырсақ, біз барлығымыз тек қана ақшаның соңынан жүрмей, ақша бізге жұмыс жасайтын жағдайға жеткізетініміз ол кәміл сенеміз. Ол оқыту тұрақты түрде жүргізіледі. Соның ішінде офлайн және онлайн деп отырып, офлайнның бірі алдағы уақытта алдында айтып кеттім. Маусым айының 4-5-і Нұр Сұлтан қаласында, 7-8-і Алматы қаласында үлкен іс-шара болады. Міне соған осы күннен билеттеріңізді алып қатысуға дайын отырсаңыздар болады. Оның барлығын алдын ала жоспарлайтын нәрселер. Біздің әрбір серіктес өзінің үйренгенін өзінен кейінгі инвесторларға, серіктестерге үйретуге құштар. Соның арқасында біз ары қарай көп адамдарды қаржылық сауатты қыламыз дегенге сенімдімін. Содан кейін компанияның тағы бір ұсынып отырғаны заманауи қайырымдылық қоры. Оны сіз инвестор болсаңыз немесе серіктес болсаңыз, кабинетіңізде қайырымдылық қоры кнопкасы бар. Соны басу арқылы өзіңізге қандай сумма көңіліңізден шығады, соны қайырымдылыққа аударып қойып отыруға болады. Себебі бұл жерде компания әзірге өздерінің тауып отырған қариялар болсын, ауырған балалар болсын, немесе жан жануарлар болсын, осыларға ұсынып отыр. Кейін бізден де ұсыныс күтеді деп сенем. Себебі әрбір адамның жанында сондай көмек
көмек қажет ететін адамдар болуы мүмкін. Соларға көмек беру арқылы біз оларды қуантсақ, біздің қуанышымыз өзіміздің бірнешесі артады деп есептеймін. Сондықтан бұл қайырымдылықты да істеп отыру керек. Бұл да компанияның көрегенділігінің бірі. Міне, бұны да біз жаңағы алға қойған мақсаттардың бірі. Сонымен бірге компания бізге серіктестік бағдарламаны ұсынады. Сіз бүгін келіп инвестор болсаңыз, тек инвестор болып отыра беруге де болады. Бірақ компания бізге сол мүмкіндіктерді келесі адамға жеткізуді бізге тапсырып отыр. Оны әркім өзінің қалауына қарай келесі адамға жеткізуге мүмкіндігі бар. Егер сіз жеткізем десеңіз, серіктес болсаңыз, сол күннен бастап 5%-дық табыс табуға отырасыз. Артыңыздан 3000 долларлық қаржылық айналым жиналғаннан кейін 7%-ға өтесіз. 9%-ға 10 000 доллар жиналғаннан кейін 9%-ға өтесіз. Немесе осы 10 000 доллар депозитті өзіңіздің депозитің арқылы 9%-ға жетіп, содан кейін келесі адамдарға осы мүмкіндіктерді жеткізуге мүмкіндігіңіз бар. Ары қарай сіз 10,5%-ға жетіп, немесе артыңыздан 25 000 қаржылық айналым болған кезде, сізге компания тапқан табыстан бөлек 1 000 доллар сыйақы береді. Міне, маркетинг жоспарының өте керемет жері осы. Себебі біз бұдан бұрында бірнеше мүмкіндіктерді пайдалануды қарастырғанбыз. Бұл мүмкіндік өте жоғары мүмкіндік. Және 16%-ға жеткенде сіз 1 миллион сыйақыға жетесіз. Міне, осы мүмкіндікті пайдалану сіздің өз қолыңызда. Ерте ме кеш пе оған әркім жетеді, бірақ ол тек қана уақыт. Сіз тез жетесіз бе, жай жетесіз бе, оны өзіңіз шешесіз. Жаңағы айтқан екінші, үшінші деңгей немесе 9%-ға жету, өзіңіздің депозитіңізбен жетуге болады. Ары қарай командамен жұмыс жасау арқылы жетесіз. Енді маркетинг жоспарының шегі жоқ. Себебі 16%-ға жеткеннен кейін ары қарай тоқтап қалмайды. Сол 16%-ға жеткен серіктес ары қарай өзінен кейін 16%-да серіктес шығарса, компания сол айдағы бүткіл компанияның қаржылық айналымынан 0,5% сыйақы беріледі. Бұның өзі де компанияның көрегенділігін көрсетіп отыр. Енді банағы айтқан фармингке жазылған кезде сіз қосымша жазылым арқылы жазылым болған жағдайда ғана фармингтен табыс табасыз. Ол 300-500 мың долларға жазылу мүмкіндігі бар. Және ол жазылуға мүмкіндік алсаңыз, сіз Форекске кететін, Форекске жазылған кезде, Форекске ақша салған кезде 5% комиссия немесе арендаға кететін комиссияны азайтуға мүмкіндігіңіз бар. Бұған да тереңірек өзіңіз шақырған адаммен отырып түсінесіз. Енді ақшаны салғаннан кейін оны кейін алу деген бар. Кешіңізде. Оны алу 3 айға дейін алуға мүмкіндік жоқ. 3 айдан 4 айдан 6 айға дейін 30% комиссиямен, 7 айдан 9 айға дейін 20% комиссиямен, 10 айдан 12 айға дейін 10% комиссиямен шығарамыз. Ал 12 айдан кейін 0% комиссиямен. Сондықтан сіз 12 айға дейін шыдаңыз деген айтып отырғаным сол. Сіз комиссиямен шығаратын болсаңыз, асығыстық етіп бұл жерге салудың қажеті жоқ. Басқа кез келген Қазақстан банктің депозитінде ұстасаңыз болады. Егер асығыс болсаңыз. Ал сіз белгілі бір дәрежеге жетем, осы жерде түбінде пайызға өмір сүруге құштармын деген болсаңыз, осы жерде пайдалануға мүмкіндік бар. IPO-ның да сондай комиссиясы 3 айға дейін шығаруға мүмкін болмайды. 3 айдан кейін 6 айға дейін 30% комиссиямен,
7 айдан 9 айға дейін 20% комиссиямен, 10 айдан 12 айға дейін 10% комиссиямен, 1 жылдан кейін 0% комиссиямен шығарамыз. Ал үстіндегі табысты Форекс-те ай сайын шығарып отырған мүмкіндік бар, IPO-да 3 ай сайын шығарып отырған мүмкіндік бар. Ал серіктестіктен табатын пайданы оны күн сайын қашансыз серіктес біреуді тіркеп, оның ақшасы жұмысқа кірісті, сол кезден бастап сіз ақшаңыз шығарып алып отыратын мүмкіндігіңіз бар. Енді жұмыс болғаннан кейін жетістіктер бар. Жетістіктеріміз бүгінгі таңда 1 миллион сияқыға жеткен 3 адам бар, 500 мың сияқыға жеткен 7 адам, ал 150-ге 24 деп 24 адам, ал 50 мың, 20 мың дегендер күнде өзгереді, себебі кешегі күннің өзінде бізде 50 мыңға жаңа серіктесіміз шықты, мына таблицаны мен алмай тұрғанда. Сондықтан бұның барлығы сіздің өз қолыңызда. Жалпы тек инвестор болып отырасыз ба, немесе серіктес болып осындай мүмкіндіктерді бізбен бірге пайдаланасыз ба, оның барлығы шешім сіздің қолыңызда. Менмен бірге болып осы уақытты бірге өткізгендеріңіз үшін мың алғыс. Сенімді серіктеспен сәтті инвестициялауға шақырамын. Келесі кездескенше аман болайық, бай қуатты болайық. Сіздерге мың алғыс. Енді бір азғантай минут уақытымыз қалды, сұрақ болса қойсаңыз болады. Анар Маржан, Анаркүл Маржан дейді. Біз енді бұйырса мына Астанада, Алматыда өтетін үлкен мероприятиядан, іс-шаралардан кейін Тараз ба, Шымкент ба баруға ойланып отырмыз. Егер баратын болсақ, хабарлама болады. Хабарлама болады. Бірақ мен